Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Шриайс, және де біз бүгін бір түрлі бір ролик түсіретін боламыз. Қалай айтсақ болады, орысша «дело в том» дегенде, мен бір сервердің аты The Hive деп аталады және де осы жерде біз өзіміздің построить ететін скиллімізді көретін боламыз және де менің қалай құрастыра алатынымды, қандай нәрселерге қолым жететінін сіздер именно осы видеода көретін боласыздар. Жарайды, біз ұзаққа созбайық, ал біз бастайық. Достар, біз бұл видеода қазір қазіргі кезде Just Build деген ойынды ойнайтын боламыз. Бастайық. Соло, без команды, соло, удвоение время постройки, дуэт, команда из двух. Маған соло. Себебі, достар, егер екі адам ойнаса, екеуің сөйлесе алмасаңдар, болды, бұл хана болады. Екеуің не құрастыра алатыныңды білмейсіңдер, сондай мындай, андай мындай. Жарайды. Опа, ана, біз қай жерде пайда болдық? Мынандай нәрсе құрастыра ма, не? Жоқ, мен бұндайға қолым келмейді. Қанша минут береді вообще? 4 минут бере ма? Ой, игра начнется через одно ноль. Все. Паук, Нижний мир, пираты. Мем? Я не понимаю, какой мем? Достар, ойланып көрейік, қандай мемдер бар? Мем деген бұл өте кішкентай сурет, бірақ ол өте күлкілі, мағынасы бар. Жарайды. Мағынасы бар, сондай мындай. Ал мен мемді көрейік ал. Мен мемдерді мен өзі Жекадан көргенмін, Shadow Присток. Басқа каналдардан да көргенмін. Қандай мем бар мысалы? Ойланайық. Жарайды, достар, менде бір мем бар. Қазір бізге блок керек. Опана, жоқ, бұл емес. Иә, опана, опана, опана. Короче, достар, біздің меміміз, қазір мен бірдеңе ойланып алайын, қайттан келемін. Достар, мен бір прикол ойлап таптым және де соны қазір мен Майнкрафтта құрастырғым келеді. Білесіздер ме, мен қазір әдемі бір блоктарды алайын. Бүйтіп бір үй құрастырамын. Опана, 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 опана. Бұл үй болады. Және де ол жерде бір мужик болады, который балконнан шыққысы келеді, бірақ балкон жоқ. Балкон жоқ. Мен ол сондай әзіл көргем, қызық болады деп ойлаймын, ұнайды деп те ойлаймын. Құрастырып жатқан кезде айта кетерім, бұл сервердің аты The Hive. Бұл жерде көп адам, көптеген адамдар ойнайды. Егер басқа да режимдерге ойнағыларың, ойын қылғыларыңыз келсе, комментарийларға жазып, лайк басып кетіңіздер. Обязательно мен тексеремін. Мына жерде балкон болады. Достар, мен Майнкрафтты 2016-тан бері ойнап келе жатқам. Сол үшін мен Майнкрафттағы скилдерім өте үлкен. Және де олар мені жеңуге қиынырақ болады. Мына үш блокқа бүйтеміз. Опана, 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 все. Опа, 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 опа. Бүкіл роликте қанша рет опа болады екен. Опа. Қазір постройка біткен соң жалғастырамын. Достар, қараңыздар, мен мынандай үй құрастырдым, түсінікті болады деп ойлаймын. Және мен мына жерге Амогусты құрастырамын. Маған сондай ой келді. Ой салды десек болады біреу. На, на, на. На, на. О, боже. Аз қалды. Аз қалды. Аз қалды. На. На. Достар, бұл Амогус екені түсінікті деп ойлаймын. Артына бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп қоямыз. Все, бұл Амогус. Опана, опана. Все, Амогус дайын. Ал енді біз басқа ойыншылардың несін түсіретін, көретін боламыз, бағалайтын да боламыз, керемет болады деп ойлаймыз. Не бұл? Ой, бұл да Амогус деп ойлапты. Амогус, ой, ой, Амогус, Амогус. Қараңыздар, достар, бұл Амогусты белгілегісі келген нормальный. Это постройка ред. Мен бұны бағалап үлгермедім, құдайым ау. Не бұл тағы? Ой, на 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 на. Да, я, болмайды, мынау жаман болмайды, ну такой себе, ну такой себе. Нет, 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 нет. Не бұл тағы? Бұл не тағы? Не бұл? Білмеймін, какой-то бір житель. Мұрыны дәу сияқты жительдің, кім түсінді мемді, сол айтсын. Пожаловаться. Ага, бол, все. Жалоба отправлена, нормас. О, бұл менікі, круто. Міне Амогус, алмаз Амогусқа ұқсайды деген секілді. Және де мужик заходит в балкон, а балкона-то нету. Түсінді деп ойлаймын олардың. Мне кажется, түсінді. Менің аккаунтым Srinoice. Аха, достар. О, не бұл? Не бұл тағы? Япония. Ну, такой, ештеңе түсінбей тұрмын. Вообще ештеңе түсінбей тұрмын. Мен ба бұл вообще? Достар, бұл бір түрлі екен. Японияның флагы чисто. Если что, мен географияны керемет білем. Не бұл? Не бұл? Бұл Нубик кетші бар, күлгін кетші. Бұл чисто Нубиктің үйі болады. Такой, давай, Yellow. Команда Yellow. Игра окончена. И давай, ваш рейтинг. Сонда не болды? Мен нөлмін. Мен ұтпадым. Получена оценка, ну такой, окей, хорошо, один хорошо алыппын мен. Ну, закрыть обзор, достар, біз тағы да раунд ойнаймыз. Сонда мынау ма жеңгені? Тоба. Жарайды. Тағы да усилитель бар ма бір? Покупка усилителей. Ну, рынокты алады екенсің қойшы. У меня денег и так мало дейсің. Ойбай, мынандай робот жасасаң, сені явно читер деп ойлап қалатын шығар. Назад в хаб бар екен. О, не түседі, не түседі. Не, не, не. Машина! Достар, сіздер білсеңіздер, мен BMW-ның фанатымын. Егер кімде-кім BMW-ның фанаты болса, сол айтсын. Бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Жоқ. Бүйтеміз, бүйтеміз. Все, давай. Дөңгелектері болады мынандай. Әп-әдемі, үлкен болады екі дөңгелегі де. Кейін алысқа қашамыз да. Боже мой, тракторға ұқсап қоймаса болғаны. BMW қып саламыз. BMW, BMW, АБС дейсің ғой. BMW АБС болмайды вообще. Мына жерге білмеймін. Я, көк, көк және ақ қыламыз. Көк және ақ. Достар, сіздерге сұрақ, тезірек комментарийларға жауап беріп үлгеріңіздер. Тесланың қанша түрі бар? Если что, білмесеңіздер, Тесланың, ну, там 4 түрі бар сияқты еді. Тесла 1, Тесла 2, Тесла... Әй, жоқ, 3 түрі бар, Тесла X сосын. Болды, все, басқа Тесланың түрлері жоқ. Ал енді біз машинамыздың несін құрастырамыз? Өзінің кузовын құрастырамыз. Опана, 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 ой, тоба. Сындырамыз да ары қарай құрастыруға көшеміз. Ну, бұл жерде қиындық ештеңе жоқ деп ойлаймын. Қашан біздің машинамыз дайын болады, сол кезде жалғастырамын. Достар, мен өте асығыс істеп жатырмын. Міне менің BMW осылай пайда болды. Егер BMW-ның фанаттары менің жаман құрастырғаныма жыламаңыздар, өкінбеңіздер, бірақ мен әдемі құрастыруға тырысып жатырмын. Барынша. 16 секунд қалды. Опана, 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 опана. Түстік шығар менің BMW құрастырғым келгені дейсің. Опана, опана, опана. Полын жасау қалды. Фарлар да жоқ. Құдайым ау, жаман жаман. Болды. Жарайды, ұқсат деп ойлаймын. Ой, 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 бұл енді нормальный. Осылай, иә, күшті, күшті. Бәрі осылай қойып жатыр. Болды, мен достар, бірінші орын алмайтыным белгілі болып тұр. Иә, иә, печально дейсің. Осындай мини машина жасауға болар еді. Бірақ болады, менікі де болады. Достар, уайымдамаңыздар. Не бұл? Поставить оценку ок, я, болды. Я, окей, нормальный. Или, ай, ну такой, өзінің түсі ғой бұл. Давай. Мыналарға болмайды дейміз. Я, ну, менің қасымда Техноблейд тұр. Жоқ, бұл. О, менің машинам. Достар, мен байқамаппын бұның дәу екенін. Давай. О, бәрі нормально дейді, қойып жатыр, күшті, күшті. Бұл Техноблейд, бұл менің братаным. Етейікші біз оларға. Мен істедім деп, мен істедім. Дейміз. Нормальный, окей, окей, крутый, крутой, крутой, крутой. Иә, болады. Крутой. Жолда кетіп бара жатыр, бәрін үлгеріп. Просто менің машинам өте дәу болды. Еще сервер қатып жатыр. Менің пингімнен шығар. Еще зарядта аз қалды. Ну, болмайды. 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 Бірақ болмайды, иә. Себебі, достар, машинаның үлкендігі де не болады. О, братан, отырып алдың ба, крутоймын деңдер. Іштен ашыңдар есікті. Ашыңдар. Ашыңдар. Не бұл? Болмайды. Вот такой. Бітірмеген. Сондай. Или арба. Арба, иә, бұл арба. Хотя бы несін істесе болады, бірақ болады бұл. Керемет десек те болады. Бұл сұр команданікі екен. Мына жерде грей деп жазылып тұр, болады. Бұл не тақ? Бұл не тақ? Ай, бұл не бұл? Бұл менің ең қорқынышты түстерімдегі машиналар емес па? А, жоқ, ішінде адамдар бар екен. Отырғызасың ба, брат? Братан, отырғызшы. Ну, такое, болмайды, бітпеген. Егер, достар, сіздер дұрыс бағаламай жатыр десеңіздер, мен бәрін өзін. О, мынау жақсы машина, ну, хороший, хороший. Терезесі болғанда вообще четкий болып кетеді. Мына ішіне кіруге болғанда еще. Бірақ болады. Күшті. Мен бәріне өздерінің соответственный оценкасын қойып жатырмын. Игра окончена. И 11. Мә, менікінің ешқайсысы жақсы көрінеді. Төрт адам. Иә, мен тағы да ұтпадым. Керемет. Тағы да қатысып көреміз, достар. Бұл жолы керемет нәрсе түседі деп ойлаймын. О, машина, о. Қараңыздар, мынау қап-қара машинаға бәрі дауыс. Неге бірақ басындағы машина күшті болған еді? Жарайды, тағы да кеттік. Вау. Егер, достар, қарасаңыздар, әрқайсысы өздерінің нелерінен алған, ал менің скинім тек уникальный. О, мына братанды қараңыздар, басында 3D скин бар. О, басында король. Ой. Аха. Аха. Сад. О, сад. Бұны білемін. Бәрі керемет болады, достар. Иә, иә, жоқ. Сад. Бізге вода керек. Вода, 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 вода. Вода, нормас. Или бұл жерде сушаться етпей ме? Жоқ, сушаться ететін сияқты. Бүйтем, бүйтем, бүйтем. Бұл қиын емес қой. Иә, қиын емес. Өзім ауылда өскендіктен бұл жерде ал фермамен көп айналысады. Сол үшін бәрі маған түсінікті. Опана, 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 опана. Дәл осындай огород бар. Біз картошкамен айналысамыз. Тағы не істейміз? Осы жерге мен сәбіз, картошка, андай, мындай, ондай, сондай еге беремін. Ну, знаете, десең. Ауыл, сондай дела десең. Опана, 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 опана. Тағы не керек бізге? Ну, бізге пшеница бар екен. Ой, картошка жоқ па не? О, картошка жоқ екен, онда семена. Сосын өсіретін жоқ, өте жаман. Жарайды, не бар, сонымен істейміз. Мына жерде пайда қыламыз, пайда қыламыз. Болды. Ферма дайын. Земля. Земляны аламыз, флур деп жазамыз. Флур. Флур, давай. Опана. Жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Флур. Все дайын. О, да, полый миньон. Давай. Енді мына жерге біз қызыл түсті затпен, еще ақ түсті затпен не саламыз, үй саламыз. Үй өте әдемі болу керек. Себебі әдемі қорасыз жануарлар бұл жерде тұрмайды. Кім фермада өмір сүреді, достар, айтып кетіңіздер. Мен мысалы өмір сүргем, өте керемет жер ол жер. Бла-бла-бла, күшті десек болады. Иә, мына жерде, достар, міне, мынау біздің фермамыз болады. Ұқсайтын болады, былайша айтқанда, иә. Өте ұқсайтын болады. Бүйтеміз, бүйтемін, бүйтем, бүйтем, бүйтем. Бүйтемін. Әдемі болу үшін себеп бәрі. Фермадағы животныйлар, олар өте сезімтал жануарлар. Сенің жақсы көріп тұрғаның, жақсы көрмей тұрғаныңды бәрін біліп қояды. Сол үшін фермадағы жануарлармен өте әдемі қарым-қатынаста болу керек, егер сіздерді теуіп тастағысы келмесе, әрине. Қасына жақындаудың да қажеті жоқ, себебі олардан вирустар жұғады, түрлі аурулар болады. Сол үшін қоя салыңыздар. Бәлеге шырынбай қойыңыздар. Бұл маған да керек емес, сізге де керек емес. Дұрыс қой, иә? Дұрыс. Сол үшін біз ары қарай құрастыра береміз, ұзаққа созбай. Әлі 1 минут бар. Аха, 1 минут. 1 минут тіпті көп те емес. Сол үшін, тез құрастыруға тура келеді. Достар, егер сіздер картаны қаласаңыздар, карталарға лайк басыңыздар. Бірақ екеуіне де лайк басу керек болады. Достар, мен құрастырғанды Майнкрафтты өте қатты жақсы көремін. Солай. Бірақ құрастырған нәрселерім әдемі шыға бермейді. Нені? Нем әдемі шыға бермейді? Ұқсатады деп ойлаймын фермаға, себебі фермаға ұқсайды. Бұл жерде көп адамдар орыс елінен келген, орыс елінде картошканы көп егеді, картошка еккім келген, бірақ картошка жоқ екенін түсінетін шығар. Көп сөйлеп кетсем кешіріңіздер, ал біз ары қарай сөйлемей құрастырайық. Опана. Крыша. Опана, хопана, хопана. Опана. Опана. Всё. Болды. Көп игроктар бұл ойында жаман баға қояды, себебі өзі жеңу үшін. Ал адамдар болса қиналып құрастырады, бірақ ұтылады. Иә, көп жақсы құрастырған адамдар көбіне дизлайк қояды. Сондықтан олар жеңіліп қалады. Достар, өздеріңіз білесіздер, бұл ойын сондай. Шайқасасың, егер бәрін таңғалдыра білсең, ұтасың. Мына жерде загон болсын, кішкентай загондар. Мынандай нәрселер. Опана. Мынандай. Жоқ. Все, болды онда, менікі бітті. Осындай кішкентай фермамен нормально, иә? Вау, керемет. Хороший, хороший, хороший. Бұл жерде қалай кіресің маған? Құдайым ау, қалай кіресің? Алло. Алло, қалай кіресің? Көмекте, былай. Давай. Таптать ете алмайды екенбіз. Бұл алтын командасының несі екен? Ал мынау болса, такой болмайды. Жоқ, жоқ. Бұл бізге гроб құрастыр деген жоқ, бізге сад құрастыр деп жатыр. Сендер естеріңнен адасқансыңдар ма? Жарайды, шапалақтап қояйық. Бұл да адам ғой, бұл менікі, менікі, менікі. Әдемі шыққан деп ойлаймын. Мына жерде как жұмыс істеп жатырмын, міне. Жұмыс істеп жатырмын, міне, бүйтем. Мен істедім дейік. Бүйтем, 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 бүйтем. Dark People. Мен сонда не, күлгін командадамын ба? Three No Eyes. Опа-на. Бұл, енді бұл парк құрастырған, нормальный парк. Хоро, окей, окей, нормальный. Окей. Негізі парк деген жерлерде өзіңді успокоить етіп нормальный өмір сүруге болады. Опа-на. Бұлар да парк құрастырыпты. Немене бәрі бәрін парктен өлгесіндер ме? Мен бопты отырып аламын. Қол шапалақтап қоямын, баға да қоймаймын, қойшай. Баға қойғым келмейді. Жерге барамын. Салам, брат. Салам. Бұл қандай команда? Бұл керемет команда. Бұл жерде гүлдер бар. Кирпич. Сондай, мындай, мындай, мындай. Егер достар сіздерге осындай рубрикалар ұнайтын болса, лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Бұл менің каналымның қозғалуына өте үлкен үлес қосады. Неғып бұлардың бәрі парк құрастыра береді, немене бәле? Бізге сад құрастыр деген не қалада тұра ма не? Тобы. Дот. Міне кәні, игра окончена деу керек қазір. А, жоқ, тағы біреу бар екен. О, бұл енді күшті, бұл маған ұнады, хороший. Хороший, басқа достар. О, отлично, это любовь, күшті бар екен. Жарайды, осыны қоя берейік. Опа, ана бұл парк қой енді. Бізге сад құрастырыңдар деді. Мен садтың не екенін білемін. Болады бұл да, бірақ окей, ана постройкадан күшті емес. Кім ұтты екен? Сол маған қызық болып тұр. Мен ұтсам екен, өте қатты ұтқым келіп тұр мен, өтінемін. Игра окончена. 17 очком бар екен. Good, good. О, маған біреу грид қойыпты. Неге? Неге? Болды, неге? Просто жарайды. Достар, сіздермен бірге болған Three Eyes, мен сіздерге сау бол демеймін. Келесі кездескенше деймін. Пока. Бұл видеода біз постройкаларды істедік. Сіздерге